Selam. Hoş geldiniz. Oyanımızda basıp ettiniz. Keri koyunuz. Törletiniz. Енді алғашқы сұрақты психолог маман ретінде сізді шақырғаннан кейін психологиялық тұрғыда қалай деп бастаса болады бұл тақырыпты? Психологиялық қой негізгі зақым бірінші, иә, адам көп нәрсені алғашқында күйеуінің тарапынан бір байқайды, екі байқайды, ол ұшыға береді, ақыр соңында психологиялық зақымнан ары қарай кетеді, жаңа зорлық-зомбылық қол жұмсау дегенге өтіп. Енді бұл негізінен біздің мына қоғамда шыны керек отбасылық білім көп берілмейді жастарымызға. Өйткені ең алғашқы сол отбасы құрмай тұрып қыз бен жігіт болып жүре бастаған кезде, мысалы жігіттің бойында бұндай әрекеттердің бар екенін, бұндай қасиеттердің бар екенін өз байқауға болады. Мысалы өзі жаңа дөрекілік көрсетеді, айқайлап сөйлейді, жүріп бірге араласып жүрген кезінде. Сол уақыттарда мысалы жастарымыздың енді отбасылық туралы, жалпы адам басқа адам туралы мінез құлқы туралы өзінің білімі болмағандықтан кейін бұл нәрсенің барлығы басылып кететін сияқты. Ал егер жаңағы отбасылық туралы білім болса, жаңағы қарсы жыныстағы адамның бұндай әрекеттері неге апарып соқтыру керек екенін білсе, онда әрі қарай болашақта тұрмыс құрған кезде қандай болу мүмкін екенін болжауға мүмкіндік бар. Сондықтан да кейде біздің осындай отбасы құрған азаматтардың өзіндерде де мысалы отбасылық қарым қатынасының қалай болу керек екенін, бір біріне қалай қарым қатынас жасау, қалай сөйлеу керек бір біріне, қай уақытта не айту керек, бұның барлығы енді былай қарасаңыз отбасылық өмір дегеннің өзі бір өнер ғой, бір жеке ғылым ғой үлкен. Біз соны білмегендіктен біз ондай қатты мән бермейміз да, тіптен енді әйел азаматтар тек қана отбасылық зорлық зомбылық дегенде біз тек қана көбіне мысалы әйелдер елестейді да бізге таяқ жеп жатқан жоқ. Мысалы маған көптеген азаматтардың өздері де хабарласады, жаңағы әйелінің бауырлары тарапынан жаңағы ұрып соғу, өзінің жаңағы жолдасын жаңағы әкесі келіп ұрып соғу, болмаса анасын әкеліп ол жаңағы өзінің жолдасын үйге кіргізбей қою, құжаттарын өртеп жіберіп мысалы ашумен әйелі өзінің. Сондықтан да бұл жерде тек бір тараптан ғана қарамау керек, ер азаматтардың өзі де қазіргі уақытта отбасы жаңағы әйелдер тарапынан зорлық зомбылық көреді. Бұның барлығы да сол отбасы мәдениетінің сақталмауы, бір біріне деген құрметтің болмауы, бір бірінің жаңа пікірін тыңдамауы және адамның ішкі эгосы болады. Сол эгоны басқа өзінің эгосын отбасылық өмірден жоғары қоюы азаматтардың. Бұның өзі де сол отбасыдағы зорлық зомбылық ажырасуларға әкеледі. Өз эгосын отбасылық өмірден жоғары қою дегенді қалай түсінуге болады? Енді бұл жерде былай ғой, сен маған қарамайсың, сен маған бір қымбат киім алып бермейсің, маған мені жаңағы шетелге қыдыруға апармайсың, сен маған көңіл бөлмейсің, сен ақшаның бәрін маған беруің керек. Бұл жердегі менің айтқан сөзім жаңағы осы отбасында менің айтқан сөзім заң. Иә, осындай нәрселер ғой, өзінің жеке, болмаса енді қазақша түсінікті болу үшін жеке мүддесін отбасылық өмірден, балалардан, жаңағы күйеуімен арадағы қарым қатынастан жоғары қояды. Кейбір әйел азаматтарымыз бар, күйеулерін тек робот сияқты жұмыс істеп тек ақша таба беру, көп ақша әкеле беру, мына кейдегі әлеуметтік желілерінде жаңағы әртүрлі танымал адамдардың суреттерін Түркиядан басқа жерлерін әдемі қылып салып, жаңағы ресторанға барып бір әдемі болып көрініп отырады. Иә, соған сол нәрсе адамдардың психикасына әсер етеді да. Ол ары қарай олардың өмірі қалай болып жатыр, керемет пе керемет емес пе, жоқ, олар жаңағы көрген нәрсені қана қабылдайды да, ар жағындағы не болып жатқанын олар біздің түсінуге. Дәл солай ерлер тарапынан да бар ғой, біз кешегі эфирімізде ғана сөйлестік әйелдер мен ерлердің құқығының теңдігі жайында. Қазір жаңағы мен әйел тарапынан дедіңіз ғой, инстаграмнан көріп алып бүйтуі, сосын ерлердің де тарапынан. Енді қазір Қазақстанда бір жаңа бір термин ғой, енді сленг, ол жаңағы абьюзер дейді, яғни сен үйтпейсің бүйтпейсің, басқа біреумен салыстыру бар деген сияқты, жаңа өзіңіз айтып отырған. Сондықтан сен үйтуің керек бүйтуің керек төмен ақ моральдық тұрғыда үлкен қысым жасайды, сосын адам жаңағы көңілі қалады. Бұл жерде сосын үлкен, біз енді психолог маманды бекер шақырып отырған жоқпыз, құрметті көрермен. Отбасында жаңағы маманымыз айтқан сияқты проблемалардың сәл де бір ұшқыны бар болса, бұл жерде не сөйлесіп алдын алып шешіп алу керек. Егер ушығып кеткен болса, психолог, отбасылық психолог маманға бару керек, дұрыс қой? Иә, қазіргі уақытта енді шыны керек отбасылық психолог деп айтқан кезде кейде енді мысалы сол отбасылық психологтар болып жүрген, бір жаңағыдай осы отбасылық мәселелерге байланысты ұйымдарды басқарып жүрген, болмаса әлеуметтік желілерде отбасы туралы ақыл кеңес беріп жүрген азаматтарды қарасаң барлық әйелдер.
әйелдер болғанда да ол көбісі бір енді үйкішіре тұрмыс құрған, ажырасқан болмаса, жағдай тұрмыс құрмаған қыздар жаңа бала тәрбиесі туралы айтып жүреді. Осы сияқты жаңа қоғамдық ұйымдар, жалпы ұйымдарды әйел ісіне қатысты басқарып отырған әйелдердің көбісі отбасы жоқ. Сондықтан да олар мысалы енді бұлай қарапайым адамға түсінікті болу керек, олар қандай мысалы бізге ақыл айта алады. Олар тек жаңа әйелдік тұрғыдан, әйелдік позициядан жаңағы әйелдік эмоцияға берілу арқылы тек сол әйелдерді қорғай беру. Мен ешкімді жақтап отырған жоқпын, бірақ кез келген нәрсенің екі жағы бар ғой. Сондықтан да осындай нәрселерде кейде мысалы бір кеңес алуға барған кезде, былай жалпы осындай отбасылық психологтарға барған кезде сіз бірінші ол адамды зерттеп алуыңыз керек. Ол өзінің отбасы бар ма, өз дұрыс адам ба, бала шағасы бар ма, соларды қалай тәрбиелеп отыр. Білу керек ол, енді беті жылтырады екен, сөйледі екен, әдемі айта алады екен, кітаптан оқып алып күшті қылып айтады, былай былай болу керек дейді. Мысалы бір ғана мысал, жолдасыңыз мысалы ер адам жұмыстан келді кешке, сіз оған үйге кіріп енді аяқ жаңағы баспалдақпен көтеріліп төртінші этаж бизнесге енді кіріп жатқаннан ба, сіз әйел адам мысалы мусор төгіп кеш, мен үйде отырмын десе, ол адам қалай қабылдайды? Ал мысалы шай тамағын беріп әңгімелесіп күліп ойнап сосын кешке қарай серуендеп қайтайық деп мусорды бірге ала шықса, ол бәрібір ер адам көтереді. Сол мысалы осындай бір кішкентай нюанстар бар, бірақ осының өзі де сол отбасылық берекеге, отбасыға ақырын ғана әсер етеді да. Даже кейде айтады мысалы әйел азаматтарға айтамыз да, енді күйеуіңді мақтап отыр, жолдасың жақсысың, күйеуіне де айтасың мысалы, сөйтсе айтады, мен оны айта алмаймын дейді. Мен күйеуімді мақтай алмаймын, қалай мақтаймын, маған ыңғайсыз дейді. Оны көресің мысалы екі сағаттап жаңағы телефонмен құрбысымен әңгімелесіп отырады, басқа мысалы телесериалдар көріп отырады да. Мысалы отбасылық өмірді нығайтуға өздері қадам жасамайды, жаңағы отбасылық өмірдің ағынына ере береді да. Сонан кейін жаңағы ұрып соғу болады, жаңағы зорлық зомбылық, оның өзі де ол бір күнде пайда болмайды. Мысалы дұрыс сөйлемей қалады, басы бір жаңағы жолдасының анасына дұрыс сөйлемей қалады, или бір інісі туысқандар үйге келгенде бір қабағын шытып қалады, оның барлығы адамдардың бойына жинала береді да. Бір апта өткен, екі апта өткеннен кейін сосын жаңағы осындай бір сәл бір ұшқын болған кезде, бір келіспеушілік болған кезде соның бәрі ақтарылып шығады. Даже көресіз жаңағы әйелін енді шыны керек ұрып жатқан кезде де, жаңағы зорлық зомбылық көрсетіп жатқан кезде де күйеуі айтып жатады ғой, сен мынаны істемедің, сен мынаны істемедің, сен мына жерде бүйттің деп созып алады арасын. Сондықтан жаңағы сіздің айтқаныңыз дұрыс, бір түсініспеушілік жағдай болды ма, бір кішкентай кілтипан болды ма, сол уақытта сол сәтте әңгімелесіп сөйлесіп нәрсені қайталамау. Біз бұл тақырыпты әріде жалғастырамыз, шағын ғана үзілістен кейін. Өте қызық тақырып, тікелей эфир нөміріне хабарласып өз ойыңызбен де бөліссеңіз болады. 3 минуттан кейін қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бізде студияда қонақта психолог маман Балабек Сақтағанов мырза. Біз үзіліске дейін талқылаған тақырыбымыз тұрмыстық зорлық зомбылықта жалпы жазасы қандай болу керек. Пікірлеріңіз болса, ұсыныстарыңыз болып жатса, төменде көрсетілген нөмірге хабарласыңыздар, біз ары қарай жалғастырамыз. Балабек мырза, жаңа үзіліске дейін ер азаматтың жалпы позициясын айтты десек те болады. Ер азамат жаңағы өкпе ренішін жинап келет келет бір күні атылады дейді. Иә, бірақ бір жақты тараптан қарамау керек деп өзіңіз айттыңыз жаңа. Енді мен жаңағы айтайын әйел жағынан, иә, сіз айтасыз, ол айта алмайды жылы сөзді, ол оған жаңағы ілтипатын білдіре алмайды деп отырсыз. Сол секілді әйел адамда жинайды өкпесін, ренішін жинайды, қанша уақыттан бері жаңағы аяғы ауыр болады, 9 ай бойы көтереді, босанады, босанғаннан кейін жаңағы стресс бар, депрессия дейміз, жалпы өз өзімен арпалысып жатады әйел адам. Сондай кезде де ол өзінің ер азаматынан, күйеуінен жылы сөздер күтеді, қолдау күтеді, көңіл бөлгенін күтеді, қолдау күтеді. Соның бәрін алмағаннан кейін, уақыт өте келе әйел адам күшейіп алғаннан кейін әрине міндетті түрде ол жылы сөз айтпайды, өйткені ол мен мынандай кезімде ол маған айтпаған, мен де айтпаймын, өзінен өзі жаңағы жеңсін дейді. Негізі бұндай кезде мен ойлаймын, келісесің бе алмас келіспейсің бе білмеймін, бірақ осындай кезде әйел адам мықтырақ болып келеді. Ол өз өзімен жұмыс жасайды, өз өзін депрессиядан шығара алады, стресстен шығара алады. Ал бұндай кезде ер азамат егер депрессия, стресске түскен кезде әлсіздеу, келсіз деп ойлаймын психологиялық тұрғыдан.
Я енді сіз жаңа айтып жатырсыз, мен көбінде мен қосылмаймын жаңа әйел адам бар барлығына жаңа кінәлі бола беру, күйеуін жылы сізбен күтіп алу деген оның да көңілгей болады. Оның да мысалы бір ашу кеп тұрады сондай кезде. Мейлі ол мусор таста деп айтады келген кезінде, я есік алдына немесе қойып қояды. Кейбір ер азаматтарды білемін, жұмыстан келген кезде, оралған кезде, егер есік аузынан жаңағыдай сіз айтпақшы қоқысты көрген кезде, ол бірден үйге кірмес бұрын қоқысты тастап, содан кейін барып келеді. Ол уже жаңағы үйренген әйелінің, қалыптасқан әйелінің жаңағы күнделікті қойып қоятын. Десе де бұл жерде енді екі тарапты отырып бір талқылау керек секілді, я бір-бірімен жаңағы ашық көрерменіңіз бар екен хабарласқан, өз ойымен бөлісемін дейді. Сіз тікелей эфирдесіз, қайырлы таң. Қайырлы таң. Саламатсыздар. Саламатсыздар. Сіздерде зорлық-зомбылықта қандай жаза болу керек деген тақырып болды ғой. Мен ойладым, психолог өте жақсы бір кеңестерін айтатын шығар. Зорлық-зомбылық көрген адам бір шаралар қолдану керек, болмаса психологиялық бір амалдары бар шығар, бұны тоқтатудың, болмаса тойтарыс берудің деген сияқты. Сөйтсем, ер адамды мусор төккен үшін мақтау керек деген сияқты бірдеңелерді айтып кетті. Мен мұнымен келіспеймін, ол бала емес қой, оны мақтап істеткізетін. Өйтіп мақтап істеткізу керек болатын болса, әйелдің қанша 40 мың жұмысы бар үйде, онда отырсын бір-бірін мақтап. Зорлық-зомбылық тақырыбынан ауытып кеткен сияқтысыздар. Жақсы, рахмет, түсіндік. Ол тақырып бойынша әрине отбасылық зорлық-зомбылықтар болады. Ол үшін қазір мысалы Нұр-Сұлтан қаласының өзінде ішкі істер құқық қорғау органдарында мысалы 102 номері бар, 103 номері бар, болмаса 150-ге хабарласып шынымен де зорлық-зомбылық көріп жатқан кезде сол арқылы ішкі істер органдарының мамандары келіп сіздің жаңағы өтінішіңізді қабылдап, сосын Астанада қазіргі уақытта, Нұр-Сұлтанда қазіргі уақытта жаңағы үміт деген үміт орталығы бар, аналар үйі бар. Әрине ол жерге жаңағыдай отбасылық зорлық зомбылық көрген, үйден қуылып кеткен, мысалы басы баратын жер жоқ аналарды отбасыларымен жаңағы қабылдап, үш айға дейін, алты айға дейін жаңағы өзінің бір өз өзіне келгенше психологиялық тұрғыдан да көмек береді. Енді бұл жерде әрбір сөз айтылған кезде кейде ол толық жетпей қалуы мүмкін да, ол адамдардың қабылдауына байланысты. Мен бұл жерде тек ер адамдар емес, жалпы отбасында мысалы ер адамға қандай қарым қатынас болды, тура сондай да енді әйел адамдарға, енді мен әйел жеке әйел ер адамды бөліп отырған жоқпын. Бұл жалпы отбасындағы бір біріне деген жаңағы құрмет, ол мақтау керек болғанда енді оны сіз тікелей түсінбеңіз, енді азаннан кешке дейін бір бірін мақтап отырмайды ғой. Бір рет келген кезде бұл жердегі мақтау да емес, бір біріне деген кісілік, адамдық құрмет көрсету ғой. Жаңағы әйелін мысалы жары ретінде сыйлау, жолдасын ер азамат ретінде сыйлау, осы нәрсе ғой. Сондықтан да ол тікелей жаңағы аузымыздан шыққан сөзді кейде мысалы тікелей қабылдап та соның деңгейінде ғана ойлап қалады. Жоқ, мұның барлығы да кең деңгейде. Ол тек бір ғана мысал ғана келтіріп жатырмыз біз. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам аға. Құрметті қазақ елі, құрметті жүргізушілер, мына тұрмыстық зорлық зомбылықтың жазасы қандай болу керек дейді. Бұған жазаны жеңілдетіп беруге болмайды, өйткені көріп жүрміз ғой, елдің ішіндеміз. Бір кедей байғұстың баласы бірнәрсе бұлып қойса, оған жаңағы максимум жаза қолданады. Ал байдың баласы дым көрмегендей 5 күннен кейін босап шығады. Сондықтан осы бай баласы кедей баласы демей, соны теңестіретін жағдай жасаса, қанша жаза берсе де кедейдің баласына берілген жаза байдың баласына да берілсе. Өйткені ақшасы барлар сотты, прокурорды сатып алады да, және де ана бала талтаңдап көшеде жүрген, адам қаққаны адам қаққан, ол және де ертесіне басқа мәкен ауыстыру мінетті дым көрмегенде жүре береді. Сондықтан мен айтар едім, байдың балаларына жазаны қатаңдау жасау керек. Кедей байғұстың бір баласы бүкіл тауқыметті тартып жатады. Ал байдың баласы сандалып босқа және адам қағып или жәндегі біреуді шантаж жасап неғып жүреді. Сондықтан байларға қатаңдау жаза қолданған сұраймын. Иә, аға рахмет. Мен ағамның айтып отырған сөздерінен бір мақал есіме түсіп отыр. Анау бар еді ғой, бір
құраштырып айтса құлдық дұрыс, біріктіріп айтса бидікі дұрыс деп. Баяғыда қазір жаңа байбалаңның кедеймен де бөлініп, негізі енді барлығымыз білеміз, кей кезде расымен де қоғамды бір шулат жүретін бір нонсенс жағдайлар болып жатады, бірақ заңның алдында бәрі бірдей. Енді жақында ғана өздеріңіз білесіздер, жаңа ғана лифттің ішінде болған бір жағдай, әлеуметтік желіде тарап кетті ғой, сол жазаға дұрыс тартылмады деген сияқты, әлде ағамның сол оқиғалар еске түсіріп отыр қазір. Енді психологиялық тұрғыдан, иә, аға айтыңызшы, осындай зорлық-зомбылықты болдыртпас үшін, осыны алдын алу үшін екі жақ, екі тарап ашық сөйлесу керек қой. Енді жаңа мен айтып кеттім, бұл жерде жалпы отбасы туралы адамда білім болу керек. Отбасылық қарым-қатынас туралы, ер мен әйелдің арасындағы қарым-қатынас туралы. Жалпы мысалы ер адамдардың ойлау психологиясы қалай, әйел адамдардың ойлау психологиясы, өйткені тіпті ер адамдар мен әйел адамдар екі түрлі ойлайды. Бір жаңа ситуацияны олар екі түрлі қабылдайды. Сондықтан да бұл жерде жаңа айтып кеткендей, сонымен бірге енді ол бірден болмайды ғой. Кішкентайынан бастап мысалы аналары, енді бізде жоқ екен демейміз, аналары бар, әпкелері бар, жеңгелері бар мысалы қыздың да, солардың отбасы болудың қандай жаңа шарттары, қандай қиыншылықтар кездесуі мүмкін отбасында. Ер балаға да сондай мысалы. Әке болудың рөлі қандай, өзін қалай ұстау керек, үйдің жаңағы отағасы ретінде өзінің рөлі қандай екен, осының барлығын ұлға да қызға да жеткізіп өссек, сосын жаңағы отбасында болып қалу мүмкін тәуекелдер бар да, жаңағыдай ұрып соғу, зорлық көрсету, осы нәрселерді де айтып, қай жерге хабарласу керек, әрине сұрап жатырсың, апайымыз да ренжіп жатыр мысалы, неге айтпайды деп. Осындай нәрселер, мынандай телефондар хабарласасың, мынандай жерде мынандай үйім бар, осылар егер осындай бір жағдай болып қалса. Біз енді кейде көп ата-аналардың қателігі, болып жатады, бірақ ол өзінің баласымен болмайтын сияқты көреді да, менің балам жаңағы идеальный, менің сұрамайды да ғой. Иә, ол ондай нәрсе менің отбасымды айналып өтетін сияқты деген түсінік та көп. Жоқ, олай болмау керек. Тәуекелдердің барлығын балалар білу керек. Сонымен бірге отбасылық жаңағы кризистер дейміз ғой. Отбасылық кризистер болады. Басқа отбасында тәрбиеленіп кеткен, басқа салт-дәстүр бар, өздерінің нормалары бар, басқа отбасыдан бас келесі жаңадан отбасыға келген кезде қыздың басында да кризистер болады. Өйткені ана отбасының талаптары бар, өздерінің дәстүрлері бар, соған үйрене алмайды. Дәстүр дегеніміз мысалы кейде кейбір отбасылар бар, қамақты ішкен бойдан ыдыстарды жуып тастайды. Кейбір отбасылар бар, ертеңіне мысалы тұра береді ол жаңа. Енді әр үйдің өзінің, иә, өзінің бір салт-дәстүрі. Осы нәрселердің барлығын енді біз қазір аға бір телефон байланысқан көрерменімізбен үзілейік, әңгімемізді қосын жалғастырамыз. Сәлеметсіз бе? Теледидардың дауысын басып қойыңызшы, үлкен өтініш. Өз өзімізді естідік, енді сөз өзіңізде. Телефонмен ғана сөйлесіңіз, теледидардың дауысын басыңыз. Алло. Алло. Иә, теледидардан өшіріңіз дауысын, а? Алло. Алло. Амансыздар ма? Аманбыз. Теледидардың дауысын сөндіре салыңызшы, телефонмен ғана сөйлесіңіз. Алло, аман есенсіздер ма? Аманбыз. Иә, иә. Дендеріңіз сау ма? Рахмет, бәрі жақсы. Мына передачты жүргізіп отырған ұл қыздарым аман есенсіңдер ма? Аманбыз. Мен 87 жастағы әжемін. Өте қуаныштымыз, біз сізді естіміз. Жаңарқа деген ауданнан хабарласып тұрмын. Мен ақсақалмен 61 жыл өмір сүріп едім. Иә, 90-ға жақындатып алласына беріп едім. 6 бала туып өсіріп бәрін ер жеткізген едім. Баламның алды уже зейнеткерді. Өмірден менің өмірлік тәжірибем өте биік адаммын. Осы тақырыпта мені бір осы передачтарыңа шақырыңдаршы. Мен тамаша өмірлік тәжірибемді айтып беремін. Осы әйелдер қазір бар ғой, әйел қыздар бар ғой, правамыз бірде бойына деген істейтін болды. Азаматтарын тіпті қол жұмсайды. Біздің заманымызда азаматының бетіне қарамайтынбыз. Арақ ішпей келген күні, арақ ішпеген күні бақытты тұтынбыз. Қай күні денсаулық көреді ғой, сен тамашасың, сен тұмысың бүгін ішпей келдің ба аман есен деп. Мен бір жоғарғы білімім бар. Жақсы, апа, біз сіз телефон тұтқасын тастамаңыз, редакторлар сізбен өзіңізбен сұхбаттасады, расымен де студияға шақырып қалармыз. Өмірлік 61 жыл ақсақалмен бірге өмір сүрмедім дейді. Бұрынғы енді бұл апамыздың өткен, бізге кешегі эфирде де сөйттік, аға буын өкілдері үнемі жаңағы жас буынға бір өкпе назы болады деген сияқты, заман өзгеріп келе жатыр. Көп нәрсе әлі де өзгереді. Иә, алмас, дұрыс айтасың. Жалпы енді қазір біз қорытындылай келе, Болымбек аға, енді сіз өзіңіз
Atanağa, jalpı otbasında atanadağı әкеге anağa айтарыңыз кеңесіңіз. Ya, jalpı otbasılık dediniz osu jan. Osu zorluğa jetkizbeytindey jağdaydı. Şimdi bu jerde en birinşi analarga айтатынымыз, özimiz bilim alımız kerek. Birinşi analar. Damuğumuz kerek. Ya, birinşi özimiz damu bilim alımız, damu barlığa kiredi o endi. Dünya tanım. Sonra özimizdin kızlarımızga dürüst jetkize bilimiz kerek. Äyel azamattarga. Ер азаматтар айтатын біз ер азаматтар көбіне енді мойындау керек енді біз бар енді қазір мен бір нәрсе айтсам айтады мен сөйлесем деп жоқ бар бірақ негізінен ер азаматтарымыз өздерінің ер балаларымен көп ашылып сөйлеспейді мысалы өмірі қалай екен мынау ертең мысалы келіншек алған кезде әрі қарай қалай өмір сүруге осы нәрселердің барлығын айтып жеткізсе осындай нәрселерді жаңағыдай зорлық зомбылық көрсетуден аулақ болу оның жаңағы нәтижесі ешқандай бір жақсылыққа әкелмейді сенің өзіңнің бойында жаңағы еркектік намысың болса бұл әлсіз адамға қол жұмсамау керек деген мағынада осы әңгімелерді біз балалармен жүргізетін болсақ және де сол отбасын құрған жастарға екі тараптан да қолдау білдіріп олардың жаңағы қателіктерін кешіріп жақсы жаңағы жамандығын жасырып жақсы жағын асырататын болсақ біздің қоғамымызда отбасылардың ажырасуы азайып жақсы бір қолдау өткені жас отбасыларға міндетті түрде қиыншылықтар болады оларға қолдау керек. Осы нәрселерді есте ұстаса деп. Я бұл тақырып я бір 20-30 минуттың ішінде айтып бітіре салатындай мәселе емес. Әлі де эфирде келесі сандарында бір сұхбаттасармыз сізбен. Келгеніңізге көп рахмет. Сәтті күн тілейміз сізге.